Ал Ақтөбе облысы Байғанин ауданында ұрланған мұнай тиеген 3 КамАЗ көлігі ұсталды. Әрқайсының 18 текше метрлік цистернасы бар. 25 пен 55 жас аралығындағы жүргізушілер шикізатты Ащыкөл кен орнынан құйып алған. Тапсырма бойынша Байғанин ауданындағы Бак Ойл мұнай құю терминалына жеткізу керек болатын. Олардың шикізат тасуға рұқсат құжаттары болмай шықты. Жалданбалы жүргізушілер мұнай ұрлығына қатысты адамдар білмейтінін айтады. Болат есімді жігітпен сөйлесіп, тек мұнайды жеткізіп беруге келіскен. Жиналған жаңағы материал қаржы полициясына жіберілді. Қазір жатанда осы факты бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 206-ші құнды қағаздарды және қолдан жасаған ақша жасау сату бабы бойынша іс қозғалу мәселесі шешілуде.